Қызықты бір шабуылдар жалғасуда. Энгел топқа таласу барысында топа елгетті. Қайтадан Энгел ортаға асырған болатын, бірақ жетпей қалды Мақсат Байжановқа. Тағы да қателік қазір 21-ші нөмірде Қазақстан құрама командасы ойыншысы Коровкинде, және гол! Дмитрий Шамко! Ертіс командасының жартылай қорғаушысы бүгінгі кездесуде есепті ашты. Мирослав Пиранек, назарларыңызда команданың бас бапкері және Ирландияға арнайы ат терлетіп барған, Лондоннан барған, жалпы Британияда жүрген жанкүйерлер, мінекей назарларыңызда. Екінші нөмірдегі жаңа ғана біз айтып өткен Шеймус Колман қателескен, және қақпашы Дэвид Форд ешқандай да бұл допты қайтаратын жағдайда болмаған. Тамаша соққы, қайталап көре беруге болады бұл соққыны 100 мәрте. Гол, тамаша гол. Мінекей